Достар, бүгін біз анандай осындай рубрика түсіретін боламыз және де бана шар салған болатынбыз видеоны. Ол міне. Өтірік бірдеме істеп, әйтеуір бірдеме істеп көріп, видеоны аяқ тастай бердік. Мынау өзінше нешінші рет, үшінші рет түсіріп жатыр. Мынау менікі, артындағы шар. Енді екінші суретті салып жатыр. Ал мынау менікі. Ал енді ештеңе істемеуіміз керек және де видеоны енді аяқтамаймыз. Енді аяқтайтын болсақ, Мынаны салатын боламыз. Термей қаламыз. И так соны салып жатырық қой. Ішіне су сияқты бірдеме жағып қою керек. Е, бірақ іші де розовый ғана. Достар, ал салуға кірісіп жатыр. Мен болдым уже. Просто құлағы ұзын болып кетті. Е, тұра шеше, бірге көрсетеміз ғой. Қуасың ба сен? Или былай ма, достар? Бірінші онадан көрсетейін. Жоқ, бірге көрсетеміз, енді мирас болмайды. Достар, енді бірге көрсететін боламыз. Осыдан кейін Тұнды қараңдар. Ей. Қазір өмірге айналасын бүйтіп тастайын. Мен болып тұрсың ба? А? Ә? Достар, ал көрсететін боламыз. Мынау орысша көрсетіп қойды. Міне, оныкі. Салыстыратын боламыз. Ал кімдікі үй мықты екенін. Ал кімдікі мықты екенін салыстырамыз. Мынау менікі. Мынау менің досымдікі, ал мынау өзімдікі. Қалай? Ұнап жатыр ма? Енді басқа нәрсе керек. Шашкан қасқайын новый бет керек бізге. Бұрын мен дәптер жырта алмайтын едім, достар. Өтірік былай. Бұрын Былай емес, былай емес, мен бұрын былай жыртатын болдым. Сөйтіп қате жыртып қоя беретін болдым. Енді қазір жырта аламын. Енді қойсын. Мә, бір жерге кетіп қалыпты осы. Аюды? Достар, оп оңай нәрселер салатын боламын. Қойын. Енді ойымыздан салсақ па екен, достар? Зат қалмай тұр осы жерде. Ананас салсақ, достар. Қалай Ананас қарайсыз? салайық. Достар, келісті. Ананас өлмейміз, мынандай салып. Ананас. Достар, ана телефонда біреу соғып жатыр. Кетіп қалып. Біз ананас сала берейік. О, папа. А? Насот үйіне? Насот наша үйде. Ма, табырға айтық. Бүгін? Кетіп қалды, иә. Қарға шықпай. Ай, достар, кешіріңіздер. Түшкіріп жатыр. Видеоға түсіргім келмеді. Ана біреумен сөйлесіп жатыр. Ей, міне, бастыруға болады. Мынадан салайық, міне. Дастарханда көрініп тұр. Соны саламыз ба? Достар, дастарханда мынандай суреттер бар. Сол мына үстіне қойғанда көрініп қалды. Давай соны салып көрейік. Мен оны саламын. Өте қиын сенікі бірақ. Енді қайсысын салатынын білмеймін. Ей, өзіміз саламыз одан кейін. Иә, иә, өзің, достар, өзің деп. Енді мынаның көк түрін салайық па? Көк түрін. Кішкене мына жері сынып қалған. Мен мынаны салатын боламын. Ей! Ебать, мына жерден салайын деп жатыр едім сен. Сол жерде ма деп көзім көрмей лақтырып жатырмын ғой. Қазір біз салатын боламыз. Ойбай, мына жерін салып қоймаппыз ғой. Біз негізі ручка карандашпен саламыз. Бірақ мынау айдап жатыр фломастермен. Мына маған бәрібір дейді. Күшті план бар болып тұр ғой да. Бірақ бізге әлде айтпайды планы. Достар, қазір салып қояйық. Сен уже боласың, да? Мен басталасың. 2 hours later дейсің ғой. 2 hours later. Бір сағат өткен соң. Мынаның ютубын көргілеріңіз келе ма? Ютуб жоқ ей. Түсінбеймін. Алдым шеш. Достар, қазір көрсетемін. Ей, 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 аузын жақпай қалыппын. Анау басқа нәрсе салып жатыр. Онда мен де шашик саламын. Шашка ма? Шашка. Менде жасыл енді, өкінішке орай, басқа түс Сен жоқ. мынаны, сен мынаны салсайшы. Эхо ма? Кәне, мен бояп тастайын. Шарды салдық, көрсеттік. Ананас жоқ, ананас салған жоқпыз. Шар, сосын кесе, енді үшіншісі тағы көк кесені салып отырмық, достар. Көк кесе қайда? Мынаны салып жатырық. Көрсеттім ғой. Енді мына жерге қойып тұру керек қой осылай. Осы екеуін де бірге саламыз деп ойланып тұр. Яғни ойланбаса не? Ей, ей, ей! Достар. Қазір айтамын. Мен болдым, бірақ көрсеттім. Неге таппадым? Ух, мен де болдым. Ал тоқта, бірінші өзіміз қарап аламыз ғой. Тоқта, мен қазір көрсетейін, міне, достар. Бана дейтін. Ал біз, ой, ей, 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 көріп қалды. Артынан көрініп тұр, мынанікі. Екі де көрініп тұр. Иә, яғни екеуміздікін қарап салыстырып алдым. Енді екеуміздікінен қайсысы мықты? Мынау менікі жоғары, негізі дейтін мен мынау столдағыны салайын деп жатыр едім, бірақ анау кесе салып жатыр, сондықтан сала салдым. Міне кесе. Мынау көк кесе, яғни мынау. Мына, мынау, мына кесе. Мынау досымдікі. Ал мынау менікі. Жасыл. Ал енді басқа салайын. Ой. Мен мынаны салатын боламын. Э? Не? Осының суретін салатын боламын. Басқа нәрсе жоқ осы. Жоқ, е? Ким әкелді? Мынаны саламын. Достар, өзіміздің телефондарымызды салайық. Салма. Раз. Пакетке салма. Достар, осындай кішкене түске дейін хатшейін рубрика түсіріп тастайын деп жатырмыз. Түске дейін видео түсіріп тастайын деп жатырмық осындай. Негізі басында дейтін ішіміз пысып отыр. Мынау телефон қарап отыр еді, сол кезде дейтін ішіміз пысып отыр еді. Не істейміз деп, бірақ бір ойын ойнап алдық басында. Содан кейін видео түсіру, содан кейін осы сурет салу есімізге түсті. Содан кейін осы видео есімізге түсті. Енді Сурет салып телефон кетіп жатқанда. саламыз. Телефон саламыз. Мен қазір Өз істеме, істеме. Қорықпа, мынаған іле алмайды. Өзім тазалап беремін. Тиген жоқ. Тимейді ғой, айттым ғой саған. Менде тиын бар еді. Мынау маманікі. Ой, достар, кешіріңіз, кішкене қисық кетіп жатыр. Әне қарашы тиын. Тиын жоғалтама. Ештеңе алмам. Достар, Мә. басып болдым. Енді жоғарыны салатын боламыз. Жоғалтама. Жоғалтама. Иә, бас. Ойна. Так, чехол. Тәң, не қайда? Ей, сен болдың ба, ана түсті бәсе? Жоқ. Астына кнопкаларын салып қояйық па? Кнопкаларын салып қояйық астына. Ал достар, мынау болғанша кішкене күте тұрамыз.